Эй, ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге мен, Нона Геймс. Қалайсыздар, достар? Жағдайларыңыз жақсы ма, достар? Біз дейді 1000 подписчикке жеткен болатынбыз. Сіздерге көп көп рахмет, достар. Осы бір жыл бойы мені қолдап келе жатсыздар. Ё, қаншама қиындықтан өттік қой осы 1000 подписчик жетеміз деп. И міне, достар, мына жақта, достар, менің счетчигім тұр, 1000 подписчик жеткен. Егер сіздерге көрініп тұрса, маған айтып кетсеңіздер болады комментарийға. И, достар, біз кнопка алдық десем, қалай айтамын өзім, достар, қолдан жасаған болатынмын, жай үшін жасай салдым. Енді, достар, ол мына жақта тұрады, бүйтіп қойып қоятын боламын, әдемі болып тұрады. Енді біз қазір, достар, мына жаққа кіреміз и осыны ауыстыратын боламыз. Қазір мынаны мына жаққа қояйын. Ал құтты болсын, достар, 1000 подписчик. Мен енді мына жаққа кіремін да, мынаны аламын и мынаның бәрін өшіретін боламын. Ой, так, енді біз былай жазатын боламыз. Енді, достар, бүгін мен бүйтіп кететін боламын, мынандай зат жазып кететін боламын. Так, біз 1000 подписчикке жеттік енді. Так, былай жазып кетемін қазір, күте тұрыңыздар. Так, мінекей, достар, мен өйстіп қойып қойған болатынмын. Достар, түрімді өшіріп тастадым, әйтпесе қиын болып кетті. Енді осыны басамыз и барлығы дайын болды. Ал құтты болсын онда, достар, 1000 жазылушымыз. Ё-моё, қаншама қиындықтан өттік қой осының бәрін істеу үшін. Давайте, достар, мына жақта видеоларымды көріп кетіңіздер. Так, мына жаққа кіретін болсақ, мінекей, достар, 1000 подписчик деп тұр. Мына видеомды қазірше 10 адам көрген екен. Қазір, достар, мына бейнеге не болайын деп тұр, бұрынғы видеоларымды сіздерге көрсетейін деп тұрмын. Көрермендер, біздер Укради Брейнроттың ойынын ойнайтын боламыз. Көрермендер, сіздермен бірге мен, Нұрахмет. Бүгін біз, ё, қар жауып отыр ма тағы да? Ё, так, видеомды қосыппын. Ей, ассалаумағалейкум, құрметті достар! Қасымда мынандай нем бар, жануар бар, братан. Так, ұштым. Ал, достар, ема, шошытып жіберді оны мен. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге мен, Нона Геймс. Бүгін төрт адам емес, достар, мен екі адам болып ойнайтын боламын. Жаңа көретін боламыз. Ал кеттік, басайық. Так, сенің артынан қуалап тұрып өлтіремін. Так, мынау болмайды. Мен капучино неғып жүр деймін да, құрсын. Йо, енді мынаны басайық. Так, жүріңіз. Мынау мына жаққа. Эх, мен бұрынғы өмірімнен шаршадым. Сұмдық. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге мен, Нона Геймс және де Нұрахмет. Мінекей, достар, сіздер менің бұрынғы видеоларымды көргендеріңізге рахмет. Осының барлығының арқасында мен 1000 көрермен жинадым. Тек қана видеолар ғана емес, маған тіпті шортс та көмектескен болатын. Құттықтап қойсаңыздар болады, достар. Мінекей, достар, менің өзімнің главный подписчигімді көретін жерге келдік, ол счетчик. Осы жерде мен өзімнің видеом қанша екенін және просмотрым қанша екенін и подписчигім қанша екенін көруіме болады. Әзірше ровно 1000 болып тұр. Сіздерге көп көп рахмет, достар. Ё-моё, біз, ё, бір жыл бойы қиналдық қой осы 1000 подписчик жетеміз деп ше. Базар жоқ, қаншама еңбек кетті, достар, мәссаған. Так, енді қазір күтейік, мынау бір болса, содан кейін басқасына кететін боламыз, достар. Айтпақшы, достар, менің ТикТок аккаунтыма да тіркеліп кетіңіздер. И, достар, подписчиктеріме де рахмет. Бұлар менің постымның каналым, постыма кіріп, менің каналымда жарнамалап кеткен болатын. Қазір оны да көрсететін боламын сіздерге, достар. Мінекей, достар, мен постыма келген болатын. Ең соңғы шыққан постым ол, достар, шортс видеоны қаншада шығарып отырайын деген видео, достар. Бұл жерде 8-ден 30 кеткенде және де 12-ден 30 кеткенде видеом, ой, видеом деппін ғой, дауысым көп жиналған екен. Демек, осындай кезде шығарамын. Және де, достар, мына жерде бір подписчигім мені жарнамалап кеткен болатын, бұған да рахмет. Так, мына жерде, достар, бізде мен таңдау қоя салдым негізі, еріккеннен, достар. Мына жерде «Эдит канал» дегенге реклама жасап кеткенмін. Мына жерге Дарп ММ2 дегенге де реклама жасап кеткенмін, дұрыс оқысам, әрине. Садик Эдит дегенге де реклама жасадым. Достар, менің екінші каналыма тіркеліп кетіңіздер, достар. Егер де білмейтін болсаңыздар, мінекей, сіздерге көрсетемін қазір. «Рахмет кз» деп жазсаңыздар, осындай сурет шығады. Менің видеоларымды көріп кетіңіздер. Осман Түш туралы видео салып жатырмын қазір. И, достар, менің мына Еркош деген досыма тіркеліп кетіңіздер, достар. Ол 300 подписчик қояйын деп жатыр екен. Давайте көмектесіп кетейік, достар. Мінекей, достар, біз мына жаққа кіретін болсақ, Усатик туралы эдит өте жақсы просмотр жинаған. Айтпақшы, достар, менің осы скибиди туалет туралы видеомды көргілеріңіз келе ме, достар? Комментарий жазып кетіңіздер. Давайте, достар, 10 миллион просмотр жинап беруге көмектесіңіздерші, достар, маған. Әзірше мен 54 мың ғана жинадым. Егер де соны жасайтын болсақ, монетизация қосылады да, достар, мен микрофон алып алатын боламын. Бұл өте керемет, достар. Айтпақшыдай, достар, осы кешке қаратай менің тағы да бір видеом шығайын деп тұр. Ол типа превью жасайтын нелер болады. Мен өзім постқа шығарамын ондай қандай превьюлерін. Сондықтан да давайте көріп кетейік, достар. Осы сағат 7-лерде шығады, көріп кетіңіздер, достар, жіберіп алмаңыздар. Осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен болған мен, Нұрахмет кз. Сау болыңыздар, достар.